Президент Садыр Жапаров Бразилияның лидері Луис Инасио Лула да Силваға көңіл айтты. Аға жөнелтілген телеграммада мемлекет басшысы Сан-Паулу штатындағы ұшақ қырсығынан ұлам адам құрбандықтары туралы суық хабарды терең қайғырумен қабыл алғанын, бұл ауыр күндері орды толғыз жоғалтудың аза қайғысын тең бөлісе отырғанын білдірген. Ошондой эле қырғыз елінен жана жеке өзінің атынан Бразилияның президентіне, марқұмдардың үй-бүлөлөрүнө жана жакындарына көңіл айтып, Кыргызстан Бразилия эли менен ардайым тилектеш экенин кошумчалаган. Маалымат боюнча Бразилияда Сан-Паулу шаарынан анча алыс эмес жерде бир авиакомпанияга таандык жүргүнчү учак кыйраган. Жергиликтүү бийлик анын ичинде 61 адам болгонун, бирөө да тирүү калбаганын билдирди.